Британ ғалымдары тұңғыш рет Сейшел аралдары маңында 300 метр тереңдіктен тікелей трансляцияға шықпақ. Жеті аптаға созылатын жоба барысында зерттеушілер жер климатының өзгеруі үнді мұхитына қаншалықты әсер еткен анықтауға тырысады. Сонымен қатар түсірілім арқасында теңіз түбіндегі тіршілік иелерінің сапалы бейнесін жинауда жоспарланып отыр. Сондықтан мәлімет жинауға мұхит түбіне екі суасты аппараты жіберіледі. Олар декодер арқылы тікелей трансляцияға шығады, алайда теңіз түбінің көрсетілімі ашық қолданыста болмайды. Оны тек команда мүшелері ғана көре алады. Айта кетсек, үнді мұхиты барлық мұхиттың ішіндегі ең аз зерттелген су айдыны болып табылады.